Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай қабылданған декларацияны Қарағанды халқы еліміздің жетістігі деп білет. Тарихи маңызда бұл құжат халқымыздың құндылығына айналып, болашаққа сенімен аяқ басар қадамдардың бірі боларына сенімдіміз, дейді медицина ғылымдарының профессоры Берікбай Құлтанов. Декларацияда 25 бағдарламасы бойынша, 25 бағдарламасында біздің Қазақстан қазір 50-ші орында тұр ғой. Біз 30-дық құрамға кіруіміз керек. Бірінші. Екінші, саламатты Қазақстан денсаулыққа байланысты. Саламатты Қазақстан денсаулыққа байланысты, өйткені жас өмір сүру ұзақтылығын жоғарылатуымыз керек. Осының арқасында декларация 25 жылдың ішінде жасалынған жұмыс деп ойлаймыз.